Армысыздар, достар! Эфирде «Жұлдызды ақиқат» каналы. Сіздермен бірге бүгін Ерке Есмаханның жүктілігі туралы айтайық. Видеоны бастамас бұрын арнаға тіркеліп, лайк басып, қоңыраушаны баса кетіңіздер. Ендеше кеттік. Өнер иесі әлеуметтік желідегі парақшасына сурет жүктеп, көпшілікті қызықтырып қойды. Ерке Есмахан оқырмандар әншінің аяғы ауыр деп топшылады. Желі қолданушылары «Неге суретте аяғыңыз ауыр сияқты?» деген сұраққа Ерке Есмахан: «Сіздер де аңдып, ол баяғы қыз кезімдегі сурет қой. Неге мені қинай бересіздер? Неге бұл сұрақты сұрай бересіздер?» – деп бір ашуланып алды. «Мен инстаграмға шықсам, бірден өсек тарап кетеді. Тып-тыныш ештеңе салмай-ақ отырғаным жақсы болатын еді», – деп Ерке Есмахан өз инста парақшасына жазды. Достар, сіздерге бүгінгі видео ұнаса, лайк басып, комментарий жазып, арнаға тіркеліп кетіңіздер.